Ұйқым келмей қойды ғой. Ах, далаға қыдырып келейінші. Е, қайда баратсың? Далаға қыдыруға. Қумаш, қазір бір Гвен аға көріп қойса не болады? Әй, мен қыдырып келемін. Мынау жынды. Е, кетсе қыдырсын, қыдырсын. Блин. Әлі келген жоқ па, жынды ма мынау? Не? Е, достар, не? Ох. Ой. Ой. Е, мынау жасыл, мынау жасыл болып кетеді ғой, қалай қызыл болып кетті? Е, мынау әлі келген жоқ па, е, мынау? Тук-тук. Кім жынды ма, құдай? Жынды ма, не білем? Е, мен ғой. Е, жындысың ба, е? Е, мен жаңа сағатта болды мен. Мынау не бәле, жап-жасыл мынаны қара. Қара. Қоп қой, ә? Ойбай. Қара. Ойбай, маған не болып кетті? Мен не істедім мен? Сен маған не істеп тастадың? Е, жындысың ба? Е, Мен не істедім? е, досым, прикинь, қара, өзімен өзі мен мындай құбыжықтарға айналып отырмын. Е, сенде де сағат шықты ма, е? Жоқ. Сағат бар ма сенде? Е, жоқ, қуасың ба? Менде сағат қайдан болады? Ебать, өзі таңертең болып кеткен ба, е? Е, е, өз қалпыма айнал, қазір Гвен аға көрсе, жанымды точно шығарады. Е, Е, сен мына демалысқа бекер келдің ау деймін. Е, құр, құр. Е, бұны Е, е, қара, адам емессің, е. Құр, құр. Е, мен адам Кетті, кетті, адам емес. Кетті. Мен ба ұйқым келмей қалды. Е, кетші осы. Мен Ғой, бар, далаға барып ұйықташы. Е, Гвен аға қазір көрсе, сағат шабуыл етті ғой таңертеңгі. Жынды ма анау? Кетіп қалдым мен. Таза қуат, достар, ё-моё. Мә, далаға салып ұйықташы. Мен далада ұйықтаймын мен. Сенен қорқайын дедім. Ух ты. Ой. Вау, достар. Ойбай! Лава. Ё-моё, достар, если видео түсіріп жүр, еще қараңыздар, бағана маған да бірдеңке лақтырып, мені де өзі лақтырып. Е, жынды! Өртеді ғой! Е, жынды! Мама! Е, ой, жындысың ба сен? Е, мен Ана болмайды ешқашан. Өртеме! Е, маған келе алмайсың. Қалай қалай шығуға мынаның үстіне, жындысың ба? Көрдің ба? Е, маған не істедің? Мен Маған не шықтым. істеп жатсың? Жындысың ба, не? Мен ұрып жатқан не? Қара, мен ұшып бара шара шала. Ұрма мені, құрба. Еще тағы кімдерге айналып аласың? Способностьтарыңды көрсетші. Мен домалақ болып кетейін ба? Қалай сонда сен оларды қайдан білдің? Қара. О, иә? Қара. Не, не? Мынау жынды ма, мынау? Жай жүресің ғой. Ойбай, тез жүріп кетті ғой. Йо. Көрдің ба, маған Мынау жете алмайсың. дөңгелек болып кетті ғой, мынау не білемін, жете алмай қалдым мұны. Е, Алдымда тұрма сен. Езіп кетпеймін, байқа. Езіп жүрме. Ебать, мынау құттақан деген ана ойыншық па, ана ойыншық па, қарасай. Е, е, е. Ойда қытта. Қытта. Бесінші күш. Бесінші. Ой, не істеп кеттің сен? Қазір сені мал. Айбай. Айбай. О, мен қара. Ойбай, қайда мен? Ойбай, сен қып-қызыл не болып кеттің? Төрт қолың бар ма, не болып кетті? Е, төрт қолың бар, шайтан қолы бар. Бойнаға мені өлтіре алмайды. Кете. Сен демалысқа сенімен бірге келмеуім керек еді. Қаштым құрсын. Енді мынаны өзің жөндейсің, мен мынаған көрсе, бітті, өлтіреді сені бар ғой. Ә, мен Мына, кеттім. мына төрт қолы бар түрінде де өлтіріп тастайды сені. Сол шын айтамын. Мен ауылға кеттім мен. Достар, осымен Нистайдың видеосы аяқталды.